Не істедің? Мына не істедім? Мына сасадық. Мына қоңыр, мына сасыр. Аха, сенікі? Мен сама ана қоңыр ретте, мына сасыр. Ағашта? Қоңыр. Иә, ағаш. Бір банандар, ой, алмалар өседі, банан. Ага. Сенікінде не өседі? Ағашта. Менде алма, сосын қарбыз. Сен тереңде қарбыз өседі да? Осы бір алма өседі анда. Ол банан, бәрі өседі маған, сондай банан мен бәрі өседі. Бәрі өседі да сенің ағашыңда. Мен атып Фатима жазды, Фатима. Сен Батырбектікін алып алғансың ғой? Батырбектікі ғой анау. Мә. Сенікі? Қайсы кімде жазып тұр? Сен Анельдікін алып алғансың. А, кеттік, кейін екен де. Мына жердікі ме? Білмеймін, көрінбейді маған астынан. Ана менікі. Ал кеттік.